Солтүстік Қазақстан облысында да жаңа оқу жылына дайындық басталып кетті. Биыл өңірде ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 56 мектеп күрделі жөндеуден өтеді. Бұл мақсатқа республикалық және облыстық бюджеттен барлығы 4,18 миллион теңгедей қаражат қарастырылған. Аймақтан атқарылып жатқан шаралар жайлы әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Мына ғимарат 1975 жылғы содан бері қырлап сырлаудың арқасында тұрған. Тек 2013 жылы мұнда 13 миллион теңге бөлініп, білім ошағының қасбетіндегі барлық терезелері жаңасына ауыстырылған. Ал биыл күрделі жөндеу жұмыстарына бөлініп отырған қаржы 10 есеге артық. Бұл Большая Малышка орта мектебі. Жарты ғасырға жуық тарихы бар білім ошағында жұмыстың нағыз қызған шағы. Нысанның шатыры толығымен ауыстырылып, жылу жүйесі жаңартылатын болады. Қазір құрылысшылар едендер мен есіктерді және электр жүйесін қайта қалпына келтіріп жатыр. Обратная сторона здания 96. Мектептің артқы жағында 96 терезе бар, олардың барлығы жаңаланады. Ал жылу жүйесі тұзды суға әбден беттеліп қалған. Қыста суық күндері кейбір сыныптар жылынбайтын. Ол мәселеде шешілетін болды. Қазір мамандар таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін жұмыста. Атқарылып жатқан шараларды күнде келіп қадағалап отырамыз. Жаңғыртуға ел қазынасынан 130 миллион теңге қаржы бөлінді. Әйгілі велошабандоз Алексей Луценко оқыған бұл мектеп 450 орынға арналған, бірақ қазір тек 169 оқушы оқиды. Жақын маңдағы 5 ауылдың балалары осында білім алады. Қазір 4 бригада жұмыс істеуде. Сәтін салса, іс 25 тамызға дейін аяқталуға жет. Тағы бір ерекшелік, биыл ауыл мектептеріндегі барлық жылу қазандықтары сыртқа шығарылып жатыр. 176. 176 мектепте қазандық ғимарат ішінде орналасқан екен. Кейбірі жер төледі. Олардың барлығын сыртқа шығару үшін арнайы жоба мақылданды. Қазір осы бағытта шаруалар басталып кетті. Мұның барлығы қауіпсіздік үшін екенін айта кету қажет. Жалпы бүгінгі облыста 468 мектеп бар. 2 жылда оның 249-ы күрделі жөндеуден өтті. Ал биыл өңірде 2 білім ошағының құрылысы басталады. Ал жаңа оқу жылында Петропавл қаласында жаңадан 900 орындық мектеп пайдалануға беріледі деген жоспар бар. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, қорытынды жаңалықтар.